Сәлем, достар! Бүгінгі видео кәсіпкерлерге және офистік қызметкерлерге пайдалы болады. Қалтаңызды үнемдейтін және уақытыңызды үнемдейтін керемет ұсыныс бар. Соңына дейін көр, өйткені мен тағы да екі пайдалы ақпарат айтамын: 15%-ке қалай үнемдеуге болады және жалпы ақша табуға болатын жолын көрсетіп беремін. Кеттік! Сіз офисқа керек заттарды қайдан аласыз? А4 қағаздар, жалпы кеңсе заттарды Абди сияқты дүкеннен алатын шығарсыздар. Ал сабын, шай, кофе сияқтарды Магнум деген дүкеннен алатын шығарсыздар. Ал принтер, кабель, компьютерге арналған заттарды Сулпак, Технодом деген дүкеннен алатын шығарсыздар, дұрыс па? Оған көп уақыт кетеді, оған көп күш кетеді және көптеген нерв кетеді. Айтпақшы, дүкеннен алған затты сіз көлікке тасисыздар, сосын көліктен офисқа тасисыздар және бұл әрекет ай сайын қайталануы мүмкін. Ал егер мен сіздерге айтсам, бүгіннен бастап бұл әрекеттерді ұмытыңыз десем, сенесіз ба? Төрт бес үлкен дүкендерді араламайсыздар, бір ғана сайттан барлық керек заттарды ала аласыздар және ең ұнағаны, олар өздері сіздерге әкеп береді. Керемет қой! Ал сіз офиста кондердің астында. Ол үшін не істеу керек? oe.kz сайтын ашып, ішінде керек заттарды таңдап, төлемақыны өткізіп, келесі күні сізге әкеп береді. Ешқайда бармайсыздар, ешкімге звондамайсыздар. Жалпы, Офис Эксперт нарықта 10 жылдан астам жұмыс істейді және тапсырыс берген 90% компания қайта келіп тапсырыс береді. Сайтта товарлардың бәрі 9 категорияға бөлінген және жалпы 12 мың товар бар екен. Бағалары қолжетімді және ең жақсы, бағана айтқан, жеткізу тегін. oe.kz сайтты ашсаң, сол жағында 9 категорияны көресің. Байқасаң, смартфонға арнайы қосымша жасалмаған. Неге? Өйткені көп офистік адамдар ноутбуктан жұмыс істейді немесе компьютермен жұмыс істейді. Ал егер компанияның атынан сатып алсаңыздар, сізге барлық бухгалтерлік документтерін береді. Товарлардың бәрі бір компаниядан алынады және жауапкершілік сол бір компанияда. Керемет қой! Айтпақшы, бағана айтқан 15% үнемдеу туралы айтып берейін. Егер де сіз oe.kz сайттан товарлар сатып алсаңыз және промокодта КАЗТЕХ деп жазсаңыз, сізге менен 15% үнемдеу, яғни жеңілдік береді. Ол қай категория десеңіз, ол азық түлік, тұрмыстық заттар және кеңсе заттары. Екінші пайдалы ақпарат, ол тендермен айналысатын адамдарға керек, яғни тендер ұтқандарға бұл сайт алтындай қажет. Сонымен, барлығын түсіндірдім, пайдалы жағын айттым, үнемдейтін жолдарын көрсеттім. Сұрақтарың қалса, комментарий жаз. Кішігірім конкурс: кімде кім oe.kz-тен 50 000 теңгеге товар алса, менен сыйлық. Сыйлық екі түрде болады: немесе ол 32 гигабайттық флешка, немесе Қазақстан Республикасының туы, флешка немесе көк жалау. Не отырсыз? Не офиста не ручка жоқ, не қағаз жоқ, әкелу керек. Офис Экспертке заказ бергем, ертең әкеліп береді.